Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев бүгін жұмыс сапарымен Түркістан қаласына барды. Ол жергілікті тұрғындармен кездесіп, конституциялық реформаның мән-маңызын түсіндірді. Ал өңірдің зиялы қауым өкілдерімен болған кездесуде ашаршылық тақырыбындағы зерттеулер жұмыстары сөз болды. Спикер бұл бағыттағы жұмыстарды жалғастыра түсу қажеттігін жеткізді. Жоғарғы палата төрағасы алдымен Парап кітапханасында өңірдің зиялы қауымымен кездесті. Мемлекет басшысының бастамасымен елімізде жүргізіліп жатқан саяси реформалар жан-жақты талдап түсіндірді. Жиында тарихи сананы жаңғырту мәселесіне де назар аударылды. Сенат спикері бұл ретте соңғы жылдары белсенді қолға алынып, терең зерделене бастаған ашаршылық тақырыбындағы жұмыстардың маңыздылығын атап өтті. Жалпы ашаршылық тақырыбына арналған жұмыстарды әрі қарай жалғастырудың маңызы аса зор. Бұл бірінші кезекте тарихи сананы жаңғырту үшін керек. Ал тарихи сананы жаңғырту, тәуелсіздікті нығайту, елдікті еңсеру ету жолындағы негізгі қадамдардың бірі. Яғни бұл жұмыстардың артында ұлттық мүдде тұр. Сондай-ақ Мәулен Әшімбаев жиынға қатысушыларды Сенаттың қолдауымен нәубет жылдарға қатысты құнды деректер негізінде құрастырылған 5 томдық жинақпен таныстырды. Жергілікті тарихшыларды ашаршылық тақырыбындағы зерттеулердің маңызды тұстарына тоқталып, өз ұсыныстарын жеткізді. Дегенде мен өзімнің ұсынысымды айттым. Оның ішінде ең маңызды құжаттар енгізілмей қалған. Ол енді сыймай қалғаны да мүмкін. Дегенмен бұл жұмыс алдағы уақытта ары қарай жалғасуы керек. Мен енді Ресейдің архивтерінде көп боламын. Соның ішінде ашаршылыққа байланысты біздің қолымызға жетпей жүрген ең құнды құжаттар Центральный архив ФСБ Российской Федерации. Осында жатыр. Олар өздеріне қатысты құжаттарды жариялады, ал Қазақстанға қатысты құжаттарды іздеуші керек, алу керек. Сонымен қатар Мәулен Әшімбаев Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің оқытушы профессорлар құрамымен және студенттермен кездесті. Іс-шарада президенттің бастамасымен қолға алынған саяси реформаларға тоқталды. Сондай-ақ сенат спикері қазіргі таңда тек білім алу өмірлік процеске айналғанын, жай ғана сауатты болу жеткіліксіз екенін жастарға түсіндірді. Диплом бар деп тоқмейілсуге болмайды. Әрдайым ізденісте болу қажет, өзіңді үздіксіз жетілдіріп отыру жетістіктің негізі екенін жеткізді. Кездесу соңында жастардың сұрақтарына жауап берді. Алдағы уақытта да жастарға арналған бағдарламаларға көбейту жайлы әңгімелер өтті. Және де біздің кездесу барысында серпін бағдарламасы туралы да әңгімелер қозғалды. Яғни алдағы уақытта тек ауыл жастары емес, сонымен қала жастарын да солтүстікке қарай қоныстандыру. Өзінің қолдауын, яғни жастарға деген сенімін көрдік. Сондай-ақ сенат төрағасы Кентау трансформатор зауытының ұжымымен және өңірдегі бір топ әлеуметтік кәсіпкерлермен кездесіп, саяси реформалардың маңызына назар аударды. Кездесуде аймақтағы өзекті мәселелер, аталған салаға қатысты түйткілдер де жан-жақты талқыланды. Мәулен Әшімбаев айтылған пікірлер мен ұсыныстар тиісті мемлекеттік органдар тарапынан пысықталып, парламенттің заң шығару жұмыстарында ескерілетінін жеткізді. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, қорытынды жаңалықтар, Түркістаннан.